Қазақстанда тартыл фест фестивалі өтіп жатыр. Дарындыларды қолдау мақсатында ашылған дара қоғамды құрымдастырған шарада азаматтар белтемірге тартылып күш сынайды. Қонаев қаласында басталып, Талдықорғанда жалғасқан фестиваль алдағы уақытта еліміздің тағы 18 қаласында өтеді деп жоспарланған. 10-ші шілде Қонаев қаласынан басталған тартыл фест Талдықорғанда өтті. 288 адам қатысқан фестивальде арнайы жасақталған төрешілер төрелік етеді. Спорттық жарысқа қатысқандардан 9 санат бойынша 27 жеңімпаз анықталып, үздіктер 200 мың теңге ақшалай сыйлықпен марапатталды. Елдің түкпір-түкпірінен іріктелген азаматтар арасынан 6 қыркүйек күні Нұр-Сұлтан қаласында өтетін гранд-финалда ең мықтылар анықталады. Онда жеңіске жеткендер турникке тартылады. Лудан әлемдік бәсекелерде өз бақтарын сынайтын болады. Екі айға жалғасатын фестивальдің жоспары бойынша келесі жарыс 17 шілде Алматы қаласында өтеді. Енді біз қазір мінекей Талдықорған қаласында қатысушылар өте көп. Барлық спортшыларға сәттілік тілеймін. Ұйымдастыру жағынан осы Жетісу облысының әкімшілігіне алғысым білдіргім келеді. Осындай бұқаралық спортқа үлес қосып жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Енді келесі қала Алматы. Алматы дайындалыңыздар.